Assalamu alaykum ve rahmatullahi ve berekatuh. Anfal suresinin 7-ci ayetine yettik Allah'ın kalavımen. Bu 7-ci ayet bizde Badr şayqasına sol jerge qaray sapar şeguimizi talap etet. So Badr şayqası Hicri yılı 2-ci yılı bolgan, yani Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Mekke'de Medine'ye köçkenden 2 yıldan keyin boldu. Qazirgi Grigoriyan sanamen 624-ci yılı sol Ramazan ayında bolgan eken. Jalpı sol Badr en birinci müşriktermen bolgan şayqas, bilesizler. Ol şayqastın sebebi mınau Mekke'de kalgan Müslümanların zattarı var, dünyeleri var. Sonra Abu Sufyan jene de başka da müşrikler solardı kolga tüsürüp alıp özlerine jetip kıstağı bolgan Şam'a qaray, qazirgi Siriya sosun Palestina, Gazza sol jaqqa qaray barıp kısta saudaların jürgizetin. Sitip Müslümanlar estigen kezde bul keruven şıqtı. Бул енді керуенді өзіміз аттарымыз бар. Ал неге алмасқа дейді? Біздің дүниелеріміз алып кетті деп 300-ден астам адам шығады сол керуенді алуға Пайғамбар саллаллаһу алейхи ва саллям бірге. Саллаллаһу алейхи ва саллям. Яғни бұлардың мақсаты не? Керуенді алу еді. Керуен, яғни керуеннің ондай бір қатты қорғаныс жоқ деп хабар келеді. Барайық сол керуенді өзімізге алдық, өткені ішінде өзіміз аттарымыз бар, сатпақшы бұлар. Сол жайында жалпы аят болады, иншалла тағы да қазір айтамыз. وَإِذْ يَعِدُكُمُ اللَّهُ إِحْدَى الطَّائِفَتَيْنِ أَنَّهَا لَكُمْ Аллах Субханаху Тааля еске алыңдар, сіздерге екі топтың бірі сіздер оларды жеңесіздер уәде етіп қойды дейді. Қандай екі топ? Бір топ жаңағы бұлар мұсылмандар сол кезде жаңа керуен оның былай айтқан кезде қорғанысы өте әлсіз, соны бір топ осы. Екінші топ Абу Суфияның әскері. Жалпы мүшіктердің әскері екінші топ. Осы екінің біреуін жеңесіңдер деп Алла Тағала сіздерге уәде етіп қойды. Бірақ сол кездегі мұсылмандар бұлар әскермен шайқасамыз деген ниеттері болмады. Бұлардың ниеті жаңағы керуенді алу. Сөйтіп сол үшін біраз мұсылмандар кәдімгідей шығып алайық, бір қандай да бір қиын дүние жоқ деген сияқты сондай ниетпен шығады. وَتَوَدُّونَ أَنَّ غَيْرَ ذَاتِ الشَّوْكَةِ تَكُونُ لَكُمْ Және сіздердің армандарыңыз дейді. Күші жоқ жаңа керуенді армандадыңыз, осы нәрсе бізге берілсін, Алла Тағаланың уәдесі осы болсын деп қаладыңыз дейді. وَيُرِيدُ اللَّهُ أَنْ يُحِقَّ الْحَقَّ بِكَلِمَاتِهِ Бірақ Алла Тағала өз сөздерімен ақиқатты жүзеге асыруға, ақиқат бүкіл нәрседен үстін көрінсін деп жүзеге асыруын қалады дейді. Бұл айтқан кезде сіздер мүшриктерді жеңіп исламның күшейсін, ислам таралсын деген нәрселерді қалады Алла Тағала. وَيَقْطَعَ دَابِرَ الْكَافِرِينَ Және имансыздардың бұл айтқан кезде жолын кесіп, олардың нәтижелерін Алла қарай басуын Алла Тағала жоққа шығаруды, талқандауды қалады дейді. Енді жалпы аят осылай аяқталады. Енді былай айтқан кезде бұл жерде Батыр шайқас жаңа айтқандай мәселе, Пайғамбар саллаллаху алейхи ва саллям сахабалармен бірге мүшриктер керуенмен шықты, Абу Суфиян деп естіген кезде Бадр деген жерге барады Мединадан. Ол кішкене төмен жерде орналасқан. Кейін ары қарай жаңағы кімдер Абу Суфиян өтеді керуенмен. Бірақ Алланың қалауымен Абу Суфиян сол кезде әлі мұсылман емес, ол керуенмен бір-екі күн бұрын озып кетеді. Пайғамбар саллаллаху алейхи ва саллям сахабалармен келгенде Бадрға кешігіп қалады. Бұлар өтіп кетеді Шамға қарай, Газаға қарай кетіп қалады. Сөйтіп Пайғамбар саллаллаху алейхи ва саллям қайтып оралады. Кейін Абу Суфиян басқа кісіден естиді, Мухаммед деген әскермен шықты. Ол кісі кәдімгідей әрине таңғалып қалады да, сөйтіп Меккеге хабар жібереді, әскер келсін деп. Сөйтіп Меккеден әскер келеді. Абу Суфиян да керуенмен қайтып оралып жүреді. Пайғамбар саллаллаху алейхи ва саллям өзінің тыңшылары бар, оған да хабар береді. Осындай Абу Суфиян тағы Шамнан қайтып келіп жатыр деген сияқты. Және де әскер жинап жатыр деген сондай нәрселер хабар келеді. Бірақ жалпы кейін мұсылмандар қайтадан сол Бадр жерге дейін келеді, қонады. Және де жаңағы Абу Суфияның меккелік мүшриктер әскері де Бадрдың басқа жағынан қонады. Екеуінің арасы 5-6 километр. Бірақ екеуінің бір-бірін енді ертеңгі күннің шайқасын бір-бірін көріп қалатын сезбей жатқан еді, қараңыздар. Ал керуен болса одан да төмен жерден өтіп кетті да, былай айтқан кезде өтіп кетті. Яғни мұсылмандар қалаған нені? Керуенді қалады. Бірақ Алланың қалауымен Алла Тағала айтады, сіздерге екі топтың біреуін уәде етіп қойды. Бірақ қай топты? Ол негізі әскерді айтқан. Ал мұсылмандар жаңағы керуенді аламыз деп ойлаған. Сөйтіп керуен кетіп қалады да, кейінгі күні 300 мұсылман, сәл астам 313-317 деп айтылады, 1000 мүшіктерге қарсы үлкен шайқас болады. Сол шайқасты Алланың қалауымен Пайғамбар саллаллаху алейхи ва саллям шайқастан көрсеткен, мына жерде пәлен кісі қаза табады, мына жерде түген кісі қаза табады деп аттарын айтқан. Кәдімгі шайқас біткен кезде сол мүшіктерді кімнің атын атаса, сол жерден бір қарысты
алысқа қарай кетпей тура сол жерде мерт болған дейді қараңыз. Пайғамбар саллаллаһу алейхи уассалам қалауымен. Соның ішінде Абу Джахилді Алла тағаланың қалауымен өмірден озат, қаза табады. Міне мұсылмандар осылайша үлкен жаңа мүшриктердің күшін жойып тастап, былай айтқан кезде үрей туғызады мүшриктерге. Міне осы Бадр шайқасы, қысқаша айтқанда, Алла біз кей кезде бір нәрсені қалаймыз, бірақ Алла тағала басқа нәрсені қалап бізге қайыр қалады. Жақсылық қалайды. Біз әшейін тек керуенді алса, ол тек қана дүниені алған кеткен болады. Ал бұл жерде мәселе әскер талқандады. Үлкен кәдімгідей мұсылмандар қарсы болған, шайқасқан мүшіктерді талқандады. Одан қарағанда көбірек Алла тағала жақсылық қайыр беріп қойды мұсылмандарға. Сондықтан кей кезде біз егер қаламайтын нәрсе жүзеге асса да, оның артында бір қайыр болып қалу әбден мүмкін деген сөз. Алхамдулиллахи раббиль аламин, раббана зидна илман нафиа ва ризқан тойиба ва амаль мутақаббал амин. Аллаху акбар.